Президент әділетті Қазақстанның экономикалық бағдарын айқындап берді. Бүгінгі жолдау жаңа міндеттер жүктеп отыр. Әсіресе ел дамуы үшін маңызды деген салаларға. Енді оны іске асыру барысы қалай болмақ? Жауаптылар не дейді? Сарапшылар қандай пікірде? Әріптесім Ердәулет Ыбырайұлы осы сауалдарды таразылап көрмек. Ердәулет, тізгін өзіңде. Рахмет, Сағыныш. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Президент мемлекеттік жоспарлау жүйесін қайта қарауымыз керектігіне тоқталды. Сарапшылардың пайымынша, экономика, бюджеттік құрылымдарды басқару тетігіне өзгерістер қазірдің өзінде енгізіліп жатыр. Ең басты айтылған экономикалық блок бұл бюджет аралық қатынастарды реттеу. Бізге орталықсыздандыру бюджеттік саясатты орталықсыздандыру режиміне өту керек. Неге? Өйткені 20 облыстың жағдайы өздері жақсы біледі. Нені қаржыландыру керек, нені ұлғайту керек, нені көркейту керек деген сияқты. Ал орталық бәрін біле беремін. Сондықтан децентрализация мен осы. Жылдар бойы тұрғындарды алаңдатып отырған тағы бір сұрақ жылу орталықтарының жайы. Өткен қыста еліміздің бірнеше қаласында жылу электр станцияларында қайта-қайта апат болды. Инфрақұрылымның әбден тозуы халықтың тұрмыс сапасына тікелей әсер етеді. Президент осыны айта келе, үкімет оны шешу жолдарын анықтауға тиіс деді. Басты сұрақ, алдағы қысқа дайынбыз ба? Министр не дейді? Подготовка к зиме идет по плану. Қысқа дайындық жоспарға сай жүргізілуде. Проблемалық нысандардың бәрі жылу маусымында іске қосылатын болады. Әкімдіктермен бірге бәрін бақылап отырмыз. Кестеден кешігу жоқ. Ұлттың жаңа сапасын қалыптастыру еліміз үшін айрықша маңызды. Әрбір азаматымыз, әсіресе жастар ең жақсы қасиеттерді бойына сіңіруі қажет. Мемлекет басшысы балаларға қарсы қылмысқа жол бермеу мәселесін қозғады. Осы ретте біз оқу ағарту министрін сөзге тарттық. Айтуынша, буллингке жол бермеу үшін мақсатында халықаралық тәжірибелерді зерделеп, фин тәжірибесімен жақсы нәтижеге жетеміз деген ниетте. Киви деген бағдарлама қабылданған, ол өз кезегінде фин мемлекетіндегі буллингтің бірнеше есе азаюына 10 жылдың ішінде алып келген. Сол бағдарламаны да біз өзіміздің білім саласында қолдануды қазір жоспарлап отырмыз. Қазақстан трансшекаралық су көздеріне тәуелді ел. Сондықтан президент көршілес елдермен бұл мәселе бойынша әрдайым өзара түсіністікке келу керектігін еске салды. Бұл салада қордаланған мәселе көп. Оларды шешу үшін жаңа министрлік құрылды. Сарапшылар енді су дипломаттары қалыптасатынын айтады. Ал бұл ретте сіз бен біз үшін міндет үнемшілдікке бет бұру сияқты. Сағыныш, бүгінгі пайым осы. Рахмет, ал біз хабарымызды жалғастырамыз.